Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін 17 сәуір 2021 жыл. Білмеймін, қай жағында тұрады? Бізге мына жерге көрермендер шақырған Түлкібастың базары мынау. Базарда жол патрульдік полиция қызметкерлері тұрады дейді осы жерде әйтеуір бәрін. Көрейік иншалла. Бар ма? Жоқ па, полицейлер. Мына жақ Тан односторонний бері қарай, кішкентай жер, иә. Көрермендердің айтуы бойынша келе жатырмыз. Жақында односторонний қылған ғой бұл жерде, иә. Алдынан бұрыннан емес та. Соны сүйтіп тұрып алып, сол белгіге ескертпестен хаттама толтыра береді екен. Тағы қорқытады екен. Сен односторонныйға кірдің, яғни кирпичке кірдің, 3-1 белгісіне кірдің. Лишение прав Алтайға деп. Кейіннен Ресей көлік құралдарын, жаңа Ресейде тіркелген көлік құралдарын қатты тиіседі екен. Сол иншаллах көрейік. Бұл жақта ровудының бастығы Данияр Мейірхан, өте тамаша кісі. Әділдікке жақын. Жоқ қой деймін. Қазір сағат Астана уақытымен бір болып тұр, ровно 13:00. Полициялар жоқ пока. Жоқ полициялар. Көріп бір екі рет деп айналып көрейік. Планшетпен видеоға түсіріп тұрып жатыр. Жұмыс уақытында телефон. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Отбасы аман ба? Есім Асхат болады, Асқа Асқа. Қызметтік куәлігіңіз көрсек бола ма? Танысу мақсатында. Мына жерде тұруларыңыз заңды ма? Спабеков Байбол Казбекович, қолыңыз что-то қалтырап тұр ғой? Әлде жаурап тұрсыз ба? 2022 жүзіңіз келіп тұр, вроде маскада білінбейді бірақ. Так, пәке, мына жерде тұруларыңыз заңды ма? Бізде қазір рейдтік шара жүріп жатыр. 102 авто ұялы телефонына хабарласып беруіңізге болады. Біздің роудтың бастықтары бізге рейдтік шара. Енді қараңыз. Қазақстан Республикасының Конституциясының 18-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес халық сол құжатты талап етсе көрсетуге міндеттісіздер ғой, білесіз, иә? Қазіргі таңда мысалы жүргізуші өзімен бірге жүргізуші куәлігін алып жүру міндетті емес. Жоқ, жоқ, жоқ. Имею в виду, сіздің бағанағы айтып жатырсыз ғой, ОПМ іс-шаралар жүріп жатыр дедіңіз ғой, иә? Шұғыл іс-шаралар жүріп жатыр ғой. Не іс-шара екенін қазір, например, Қазақстан Республикасы талап етеді да азаматы. Соған көрсетуге міндеттісіз, білесіздер, иә? Біз айтамыз, бізде қауіпсіз жол іс-шарасы жүргізіліп жатыр қазір. Ашын айта саласыз ба? Сізге сіз 102 синтетик арқылы звондап. 102-ге звондайтын мүмкіншілік болмауы мүмкін да ол сізге. Мен хабарласып беремін. Оке. Мен хабарласып беремін. Сіз хабарласып бере аласыз, иә? Өзімнің ұялы телефоным бар. Хабарласып берсеңіз бола ма? Көрем көрейтілмен. Өтініш, иә, сізден. Енді Қазақстан үшін қызмет атқарасыз ғой, дұрыс па? Оған ешбір қарсы келмейтін шығарсыз. Мына кісінің қазір планшетпен видеоға түсіріп, мына Камри көлік құралын тоқтатқаны заңға сәйкес па? Мен енді ол кісінің өзінен сұрасаңшы, мен мақсы тоқтатқан жоқпын. Алло. Громко айтып қойыңызшы. Қазір мұнда бір кісілер сұрақ қойды, мен өзім сұрай беремін. Алсам бола ма телефоныңызды? Ала беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Есімім Балқыбаев Асхат болады. Мына кісі қызметкерлердің телефонына звондап тұрмын, өзінің телефоным жоқ болғандықтан. Қазір рейдтік іс-шаралар жүріп жатыр дейді. Негізі заңда рейд деген сөз жоқ қой. Шұғыл іс-шаралар болып жатады. Шұғыл іс-шаралардың қандай мақсатта болып жатырғанын білсек бола ма Қазақстан Республикасының азаматы ретінде? Алло. Әлгі бөлінгенін айтасыз ба сіз? Енді мен мыналарға айтып жатырмын да, сендерге пост жасап тұруға рұқсат бар ма, әлде біздің министріміз сіздерге сөзі жүрмей ма деген мақсатта келдім ғой.
пост жасап тұр да жолдың бойында. Пост жасап, үші үш жақта тұрып, көлік құралдарын негізсіз тоқтатып тұр. Жол жүрісі қағидасының 52-ші бабына сәйкес емес та жол жүрісі туралы заңының. Соған айтсам, бұлар рейдтік шаралар жүріп жатыр, 102-ге звондасаңыз болады деді. Қағаз талап еткенін, қағаз жоқ деді. 102-ге звондаңыз деді. Бізде жағы ашың несін бекітілген, не расстановкасын берген қолымызда. Ол расстановка мақұл, бірақ тұруға бола ма, бұларға тұрып жұмыс істеуге бола ма, қызмет етіп қойруға? Жауап тастады. Қайтсаңыз. Біз де тағал. Қайтсаңыз. Алло. Алло. Я ашық екен ғой. Тұрып, тұрып, тоқтап тұрып жұмыс істеуге бола ма? Тұрып, тоқтап тұрып, пост жасап алған, пост. Қай жерде тұрсыздар қазір? Мына қай жер? Садыков көшесі. Садыков көшесі. Қандай қиылыс? Жамбыл көшесі. Маған экипаж жібересіздер ма? Арыз шағымдану мақсатында. Әлде РОВД-ның начальнигі Данияр Мейірханның өзі келсе де болады. Салам алейкум. Есімім Балқыбаев Асхат болады. Бізде министрдің приказы бойынша, бұйрығы бойынша, айту сөзі бойынша тоқтап тұрып жұмыс істеуге тыйым салды бұларға, я, қызмет атқаруға. Бұлар тоқтап тұрып... Не бойынша фанкеттен жұмыс тұрған шығар бар бүйірі әмірімді? Жо, енді немен болса да қазір тоқтап тұрып жұмыс істеп тұрған біз бірінші бір жаққа шығар болады. Қай көшеді, қай көшеді. Спабеков дедіңіз, а? Спабеков, Спабеков. Қай көшен бой екен? Қай көшен бой? Садыков. Садыков пен? Жамбыла. Жамбыла. Садыков пен Жамбыланың қиылысында. Иә. Осы жерге бізге не берді дейді да, тоқтап тұрып жұмыс істеуге рұқсат берді дейді да. Аха. Бар ма сонда рұқсат қағаздарыңыз? Садыков көшесінде. Садыков Жантуров. Садыков Байбол деген Жантуров көшесі көшелерінің қиылысына бөлінген, иә, бастықтың қолымен. Аха, бөлінген, иә. Осы жерге тоқтап тұрып жұмыс істеуге болады деген ба? Көшенің қиылысына бөлінгенде біз расстановка берілген. А, бөлінген деген, иә? Иә. Например, бұл жерде патрульдің режимі емес па? Ау. Патрульдік мақсатта жүру керек емес па? Патрульдің режимі болу керек қой. Патруль оны бұлар ДПС емес болу, учаскелік полиция инспекторлары қошылықтарды анықтау үшін сол жерде светофорларда көшенің қиылыстарында сол жерде тұрып, қолықтар анықтайды сол жерде, шешім шара көреді әкімдік. Түсінікті, түсінікті, жақсы, рахмет, сау болыңыз. Иә, иә, рахмет, бәке. Өте тамаша, машалла. Сіздің іс-әрекетіңіз өте жақсы. Осындай қызмет атқаратын болсаңыздар, халық жақсы көреді да. Қазір халық сондай жек көріп қалғанда, полиция десе, бәрі қорқады. Біз жақсы полицияны елестету керекпіз көз алдымызға. Тура Тоқаев мырзаң айтқандай. Елдің құлақ асатын кез келді дейді ғой. Қызметтік куәлігіңіз. Көрсек бола ма? Түсініксіз қылып таныстырдыңыз. Екі мағыналы болмайды. Полиция капитаны Амангелдиев. Амангелдиев мырза. Ораза қой, а? Ауыз көйіп тұр ма? Аллах жеңілдік қысын. Сіздер кім боласыздар? Қызметтік куәлігіңіз керек. Сіздер кім боласыздар? Мен Балқыбаев Асхат Ерімбетович. Қоғам белсендісі. Қоғам белсендісі. Азаматтық позициям бар осындай. Жаңа үшеу болып тұрған еді. А, мына кісімен сөйлесіп отыр да, иә. Так, Амангелдиев Мұхамеджан Орынтайұлы 2022. Әде, күшті, тамаша. Сізде учаскелік полицейлерсіздер ғой? Қай учаскелік номер бекітілген? 6. 6, иә? Мұхамеджан мырза, сіз бағана бір көлік құралын планшетке түсіріп тоқтатып жатырсыз ғой? Бір көлік құралын ше планшетке түсіріп. Соған министерство тарапынан түсіруге рұқсат етілген бар ма? Бізде, например, 971-ші приказ бар ғой, бұйрық. Ол жерде планшет жазылмайды да, тек қана ана бейне жетонның приказы ғой. Мынаған приказ тек қана екі мақсатта ғана шықты. Жаңа протокол жазуға. Иә, протокол и баз данныйға кіруге да, ананы тексеруге. Бірақ видеоға түсіруге кім құқық берді деймін да, сіздердің әлде құрама басшылар өзгеше бір ерекше бір бұйрық бере ма? Енді айтады ғой мынау. Начальник приказ не обсуждается дейді ғой, сол сияқты да. Начальниктен Данияр Мейірханның іс-әрекеті ма бұл? Жоқ, жоқ. Иә? Бастары қалай қатысы жоқ, бір өзіңіз. Иә, сіз сол өзіңіз түсіргенін айтамында рұқсат бар ма бұған? 778-ші бап бойынша рұқсат келтіре аласыз ба? Конкретін дәлел келтіре аласыз ба? Әкімшілік бұзушылық кодексі. Ол жерде қағидаттар мен нормаларға, стандарттарға сай болса дейді да.
сіздердің просто видео түсіріп отырғандарыңызды айтып отырмын да. Халық менен сіз деп түсіріп тоқтаттыңыз ғой қазір. Мен видеомда бар. Жоқ, мен машинаға қатып қойдым. А, просто мынау түсірген сияқты болып қалды. Негізі түсірмейсіздер, иә? Тим салат. Потому что мен түсіруге, білесіздер, иә? Құқық бұзушылықты түсіруге оған рұқсат берілмеді да? Инспектор, сізбен таныссақ бола ма? Ассаламу алейкум. Есімім Асхат болады. Қалай дейсіз? Кім дейсіз? Мамбетбай. Мамбетбай? Қызметтік куәлігіңіз көрем болды? Сіз не сұрақ бойынша, не бойынша? Белсенді азамат ретінде. Қызметтік куәлігіңіз көріп таныссам бола ма? Мен тарапымнан кемшіліктер болса, мына жерде тұрып түсіруіңізге болады. Майорсыз ба? Майор мырза, қараңыз. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің 19-шы бөлім 5-ші тармағы бар. Әрбір азамат сіздің қызметтік куәлігіңізді сұраған кезде танысуға міндеттісіз. Білесіз ғой, иә? Мүмкін болса, танысайықшы. Алла разы болсын. Барлықтарына жалынатын болдық, алхамдулла. Данияр Мейірхан сонша қатал кісі емес еді, әлде сіздер қаталсыздар ма? Ол кісі өте жұмсақ, өте жақсы. Ол кісі жұмыста ма қазір? Отпуск каналында емес па? Аслан екен атыңыз, иә? Мамбетов Аслан Ержанович. 2023-ке дейді. Майор мырза, рахмет сізге. Алла разы болсын. Просто мына жерде істеп отырған нелеріңізді расстановка осы жерге берілді дейді ғой, именно учаскелік полицияларға. Бізде жол патруль полиция қызметкерлері бар ма, бәке? Бар, иә? Нешеу бекітілген осы Түлкібас? Кішкентай ауыл ғой деймін, Түлкібас. Аудан ба? Аудан. Аудан, иә? Нешеге бөлінеді? Ауыл округке бөлінеді. Ауыл округке ғана бөлінеді, иә? Әр ауыл округке бір жол патруль полиция бекітіп қоя ма? Учаскелік. Учаскелік. А полный ауданға неше полиция, жаңағы жол полициялар? Бізден төртеу ма? Төрт. Областной болады, 13, иә, кәдімгі, иә? Жақпен ба жүреді, немен жүреді? Ол түсінікті. Мына жерде кішкене жүру әдісі өзгерген ба? Кірпіш қойылған ба? Әлде бұрыннан бар ма? Просто мен көрермендерім көп та, күніне біраз 3000 дағандай SMS келеді жеке парақшаға да. Оның ішінде көбісі бағанағыдай Түлкібаста, енді 1000 деп айта алмаймын, мен бір минимум 20-30 Түлкібаста. Бағана ресейский көлік құралдарын тоқтатады дейді. Сол мақсатында бағанағы ресей көлік құралдарына бір рейдтік шара болды ау деймін жақын арада, иә? Біраз болып кетті ғой. Соны біраз болып кетті ма, енді мүмкін мен кешігіп аштым ба ол SMS-тер. Мына көлік құралын басқарасыздар ма сіздер? Машалла. Мынау негізі Қазақстанның бетпердесі ғой. Бізде ақша бөлінбей жатыр ма істетуге бұны? Біз Қазақстан халқы болып тұрып жазайық, мына ақша бөліңіздер мынаны істетуге деп. Жоқ, дұрыс қой, иә? Айтып отырғамын, иә? Иә? Просто мен айтып жатырғам, мынау бетпердесі де әдемі болу керек та бұл. Бірінші болып көзге түседі, ертең туристтер келетін болса, бірінші болып көзге түсетін осы көлік құралдар. Енді әрине ол жерге әдемілерін жібереді ғой, жаңағы жақ болсын, Хундай болсын. Мына көліктерді айтамын да, машалла. Қатты шаршап қапты көліктер. Иә, біраздан бері жүр, иә, қызметте. Не қылу керек та, жазналарды істету керек та, бәке. Кісілер ешқандай бір заң бұзып жүрген жоқ, бәрі заңды тұр. Мына жер, например, 30 метр қиылыстан тұруға, мына жолдың жиегінде ғана тоқтауға тыйым салынады. Бұлар бәрі заңмен тұр. Қазір дәл қазір жиналысқа кетіп бара жатырсыз ғой, иә? Иә, жиналысқа кетіп бара жатырмыз дейді. Әбет уақытында да жиналыс бола бере ма? Тамақ жеуге бір уақыт беру керек қой басшылар. Ораза қызметкерлерге ма? Қауіпсіздік белдігін тағып жатыр, міне бәрі заңды, четкий. Шығарып салайын иншалла. Бәрін. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, ешқандай бұларда бір заң бұзушылық әрекет болған жоқ. Видеомен түсірмеді. Планшеттерін вообще видеоға қолданбаймыз деді Мұхамеджан мырза. Иә, бәрі әдемі, фарын жақты, четкий, бәрі әдемі, күшті. Белдік тағып алмаңыз ба артында? Тағуға міндеттісіз. Тағыңыз, тағуға міндеттісіз. Жоқ дейді.
07. Советтин машинасына кысай деген. Ну, стоянка. Мына инспектор шага сөз кой керек. Мына жака карай көше бар ма? Көше жок, э? Кеттик. Мына жерге коёк та, мына түшүп чыгайын. Күнчө болмасын. Сразу же за ну тургой көрдү. Бәле. Кана полиция турма? Тургой болмайт. Я. Кеп калат жан жагына. Сразу почетке түшүп алат. Болду, айналайык. Мына жерин разбирата салыш. Мына кирпич тур 9-дан 16-га дейин жүрүп турмайт. Базар демек калыптуу аймак болуп эсептелет. Ар жагында 327 белгиси тур X. Казакча X. Кийин мына жака карай бурулууга болмайт. Бул жакта да значит кирпич кой мына карай, э? Бурулууга болмайт. 318 1 тур. Оңго карай бурулууга тыйым салынат. Мына биз көп узамай баганагы кирпичке барып келдик. Мыналар тагы кайтып келди. Касына коямыз. Мына жерге сыямыз ба? Жиналыс бітті ма? Бәке, жиналыс бітті ма? Үлгере алмай қалдыңыздар ма әлде? Бәке, масканы көтеріп аламыз масканы. Амансыздар ма? Жинасқа бармадыңыз ба? А, енді ма? Енді ма? Әлі. А, мына кісіні алып кетуге келдіңіз ба? А. Мына жерде просто қазір біз кірдік қой. Жолдың ортасында кирпич тұр да, 3 1 ше. Ары қарай кейін мына жаңа соттылар сататын көше бар ғой. Сағат 3-ке дейін. Ол жаққа қарай кіруге болмайды. 318 1 тұр. Жамбыл көшесі бойында ол жерде кірпіш сынады. Иә, иә. 16:00-ге дейін. Білем. 4-тен кейін кіре береміз. Астанаға кіруге болмайды. Ол базардың қауіпсіздік аймақ болғаннан кейін қойған ғой енді, иә? Болды, дұрыс. Одан бірақ ары қарай бері қарай келуге болады ар жақтан. Адамдар қайда кіреді сонда? А, ортадағы көшемен келеді. Оң жаққа, сол жаққа жүре алады, иә, олар, иә? Машалла. Болды. Бәке, жақсы, рахмет. Маскамны урган сыякта мына кол канатты келип алып кетүүгө келдик деп. Кол канатты. Жемпиристир болсуз. Адеми көрүнүштө болуу керек булар негизи. Мындай көрүнүштө эмес. Жакшы жигиттер. Сау болуңуздар.